Ассалаумағалейкум ағайын, назарларыңызда кореялық тазик Kia Rio 2014 жылғы. Енді бүгінгі шығарылымда біз осы көліктің жалпы қандай минустары бар, қандай жақсы жерлері бар, осы туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Бұл көлікке көбісі не үшін қызығады, нарықтағы бағаға тұрарлық па? Алдағы уақытта бізбен бірге болыңыздар. Енді бұл көліктің дизайніне көп тоқталғым келіп тұрған жоқ, өйткені менің ойымша орташа деңгейде әйтеуір қараған кезде құшқын келмейді, бірақ әйтеуір көбісі қызығып жатады. Бірден қозғалтқышына көшейік, иә? Қозғалтқышы бұл машинеге 1.4, 1.6 литрлі моторлар салынды. Мына көлікте 1.6 литрлі қозғалтқыш. Қалада өте өзін жақсы ұстайды. Мына шанақты жақсы сүйрейді, еш қиналмайды. Алыс жолда да көп форумдарда енді жақсы жүреді деп жазып жатыр. Бір айта кететін минусы катализаторы кетеді. Катализатор істен шыққан кезде, немесе бітелген кезде оны жөндеу өте қиын екен. Қалтаңызды қағу әбден мүмкін. Сондықтан көбісі оны жөндемейді, бастарын ауыртқысы келмейді, бірден катализаторды шешіп алып тастайтын көрінеді. Енді катализаторды алып тастағаннан кейін сәйкесінше ауаға зиянды заттарды көп бөледі машина. Сондықтан да эко-бекеттердегі май қызметкерлері тоқтатып әбден енді экологияға тексеретін болса, шығады көлігіңізден. Басқа жерлері проблема жоқ. Сұйықтықты уақытылы ауыстырып тұрса, бұл қозғалтқыш ұзақ жүреді. Бұл көлікке неге екен білмеймін, трансмиссиясы артты бұның балка. Балка болғандықтан артында отырсаңыз өте жайсыз, машина кішкене қатты. Неге бұндай балка қойғанын түсінбедім енді. Бізде енді Алматының көшелері тақтайдай емес, өздеріңіз білесіздер. Рельстерден өткен кезде, мысалға, артында отырсаң енді сұмдық білінеді. Ал алдыңғы жағында рулевой рейкісі әлсіз екен. Рулевой рейкісін егер істен шығатын болса, оны толығымен ауыстырған дұрыс дейді. Өйткені, мәселен, втулкасы кететін болса, онда тек втулкасын ғана ауыстырып, қалған жеріне тиіспеген болсаңыз, ол біраз уақыт өткеннен кейін басқа жерлерінен тағы да тықылдап істен шығуы мүмкін. Сондықтан да барлығын бірден ауыстырған абзал. Енді жүк салғышына өтейік. Бұл көліктің жүк салғышы өте үлкен, яғни кез келген ұзын заттарды салуға болады, орындығы ары қарай жантаяды. Басқа машинелерге қараған кезде бұның багажы енді айтарлықтай үлкен десек болады. Салонына келетін болсақ, есіктері немістердің енді есігіне жетпейді, өте жеңіл. Және де мынандай бір ұстап тұратын арнайы бөліктері болатын еді ғой немістерде. Мәселен, тауға тұрып қалдыңыз қисық болып, сол кезде есікті осылай ғана ашып қойғыңыз келеді. Жоқ, ондай емес. Бұл көлік есігі бірден жабыла кетеді. Өте жеңіл. Материалдары қатты пластмастан дайындалған. Бірақ бір жақсысы оңайлықпен сырылмайды. Өте қатты. Енді қараңыз. Іші пустой, ішінде дым жоқ. Дыбыс изоляциясы мұнда өте нашар. Жүргізушінің жанында отырған кезде, егер алдындағы адам өзіне ыңғайлы отыру үшін, мына орындықты артқа қарай жылжыту керек. Мен қазір өзіме ыңғайлы қылып отырып алдым. Дәл осы қозғалмай қазір артқа барып отырып көретін боламыз, қалай екен. Енді мына жерде панелінің барлығы жүргізушіге қарап істелінген. Мына жерде енді қолжетімді кондерларының барлығы ыңғайлы, түсінікті. Қорабы, бұл көліктің қорабы туралы толығырақ айтайын. Екі қорап салынған. 2014-тің бірінші жартыжылдығына дейін 4 сатылы қорап енгізілді. Оны көбісі жамандайды, өйткені әлсіз. Содан кейін 2014-тің жартыжылдығынан кейін, мына көлік енді 2014-тің аяғы 6 сатылы
қорап салынды. 4 сатылыда мынандай змейка дейді. Қорап мына жерде змейка болады. А мыналарда барлығы түзу. Фаркоп, Р, Н, Д. 6 сатылына өте мақтайды. Қалада жаңа бір жарым сағат айдап көрдік. Өте жеңіл жүреді. Жаңағы 1-мен 2-ге, 3-пен 4-ге ауысқан кезде өте жұмсақ, ауысқан білмей қаласыз. Сосын бір жақсысы мотордың дыбысы салонға естілмейді. Енді әрине жарысып 4-5 мың оборот ұстап отырсаңыз енді естіледі бақыр. Бірақ қаланың ішінде өте жылпоз екен, және де тез жүреді. Маған ұнағаны сол. Енді алдыңғы салонынан барлығы айтылған секілді. Тағы да бір еске айта кететін жайт, мынау обзор алдында дұрыс көрінбейді. Мәселен, енді бұл көлікті көбінесе қыздар айдайды, болмаса студент балалар айдайды. Бірінші көлік ретінде алып жүргізеді, сондықтан да обзоры алдыңғы дұрыс көрінбейді. Капоты бірден түсіп кеткен алдыға қарай, сондықтан да ориентир жасау кішкене қиындау. Есікке тиіскен жоқпын, өзі жауап қалды. Бағана айтқандай, бұларда сол жағы кішкене ұстамайды. Есік өзі жауап қалады. Өте жеңіл есігі. Бұл бір жағынан біреуге ұнар, біреуге ұнамас. Білмеймін. Жаңа айтып өттім, орындықтардың барлығы алдындағы адамдарға ыңғайлы қылып орнатылған. Енді қараңыз, менің бойым 174. Кең отырамайсың, енді шын мойындау керек. Көліктің іші тар. Мысалға қарапайым бір жақын тұрған Қапшағайдың өзіне барып келуге, білмеймін, менің ойымша болмайтын секілді. Адам шаршап кетеді барып келгенше. Мүмкін бұл қалаға арналған көлік шығар. Егер қалада, тек қана қалада айдаймын десеңіздер, онда осы көлікті алуға болады. Арты енді шынымен тар, төбесіне баста тиіп қалады. Мына жерде бір адам отырса, тағы бір адам, бітті, үшінші адам сыймайды. Үшінші адам отырудың қажеті жоқ. Мына көлікті егер досыңызда, жақыныңызда болса, бірден алдына отырып алған жөн, артына отыруға кеңес бермеймін. Жалпы 1.6 литрлі мотор, қаланың ішінде 8,5 литр, немесе 9 литр бензин жейді екен. Жүрісі, жаңа айтып өттім, өте қатты, енді комфорт деп айтуға келмейді. Алыс жолда жаңағы бағана айттым ғой, рулевой рейкісі өте әлсіз деп. Егер рулевой рейкіңіз кетіп жүретін болса, сағатына 100 шақырым асқаннан кейін руліңіз дірілдейді. Сәйкесінше тежегішті басқан кезде руліңізде дірілдеуі мүмкін, сондықтан да көбісі оны жаңағы тежегіштің дискісінен деп соны ауыстырып, қателесіп ауыстырып жатады. Сондықтан да бірінші кезекте сол рулевой рейкіні тексерткен дұрыс. Енді алыс жолда кондермен 6-6,5 литр бензин жейді екен. Енді мына көлік Ресейде құрастырылған, Санкт-Петербург қаласында Hyundai'дың базасы бар. Сол жерде Hyundai Solaris акценттер жиналатын. Бұл енді сол жерде құрастырылған. Менің ойымша енді ресейліктер неге өздерімен ойлап, бірден дыбыс изоляциясын неге бірден қоя салмаған екен? Сонда мүмкін бұл көліктер сұранысқа бұдан да көп ие болар ма еді. Бірақ енді қазірдің өзінде мына көліктер енді нарықта тез сатылып кетіп жатады, егер жағдай жақсы болса. Бұл көліктің жақсы жағын айтатын болсақ, бензин аз жейді. Екіншіден, бағасы өте қатты қымбат емес. Одан кейін қаланың ішінде төзімді, трансмиссиясы жетіспейтін минус жағына келетін болсақ, біріншіден дыбыс изоляциясы жоқ, екіншіден іші тар, үшінші алдыдағы обзор дұрыс көрінбейді, яғни ориентир жасау өте қиын. Одан кейін катализатор, рулевой рейкісі бар. Сондықтан да енді бұл көлікті 3,5 миллионға алуға тұра ма, енді оны өздеріңіз шешесіздер. Бүгінгі біздің хабар осымен тәмам. Пікір қалдырыңыздар, арнамызға жазылыңыздар. Алдағы уақытта тағы да осындай көліктерге шолу жасайтын боламыз.